2020 жылы қаланға биыл музейімізге 101 жыл. Мета біздің осы Түркістан облысының жер бедерінің картасы. Мына жерде Түркістан облысының климаттық картасы. Сонымен қатар осы біздің өлкемізде өсірілетін табиғаттар бейнеленген. Ауа ылғалдығын өлшейтін аспап аты термометр деп аталады. Минималды термометр мен максималды термометр және барометр. Бұл барометр арқылы ауа райының қысымын өлшейтін құрал болып табылады. Мына жерде біздің өзіміздің өлкемізде балалар жалпы Түркістан облысында бірнеше дәрілік шөптер өсімдіктер өседі. Солардың міне бір шамасы біздің экспозициямызда көрсетілген. Мына бірінші номерде тұрған дермене деп аталады. Бұл дермене біздің Түркістан облысының өңірінде ғана өсірілетін шөп түрі. Бұл шөптен улы зат сантанин шығарылады. Кезінде осы 1923 жылы осы біздің Шымкент қаласында сантанин зауытының негізі қаланған. Осы шөптің алынатын улы затының нәтижесінде қазіргі таңда ол зауыттың аты фармацевтика зауыты деп аталады. Мына жерде біз көрмесе табылған ұстамаймыз аниты. Металды пайдалы қазбалар және де металды емес пайдалы қазбалар құнды және асыл тастар. Біздің табиғатымыздың өлкенің табиғатын зерттеген тарихшыларымыз Северц, Николай, Романовский, Геннадий, Иван Мушкетов, Петерий Массагетов, Сәтбаев, Қаныш Имантайұлы, Патшайым Тәжібаева, қазақ қыздарының ішінде ең алғаш рет табиғат танушы болып танылған Патшайым Тәжібаева апамыз. Трезна Борис Петрович, Капшар Анатолий Федорович. А мына жерде, кешіріңіздер, мына жерде біздің дәуіріміз археи, протерозой, палеозой, мезозой, кайнозой деген бес дәуірден тұрған біздің заманымызға дейін. Археи заманы осы ең алдымен сусыз, жәндіктерсіз, жануарларсыз басталған. Археи заманда ештеңе болмаған. Протерозой заманында неке жаңағы ағаштар, түрлі жәндіктер, құстар пайда бола бастаған. Солай-солай палеозой, мезозой, кайнозой дәуірлері алға қарап жылжып өркендей түскен. Мынау палеозой дәуіріне тән мына жерде отағы маржандар, мұшанталар, бронхиопалар және де мезозой дәуіріне тән теңіз лавалардың мүшелері, балимиттер, акула тістері, мына жерде мына жаңағы құс жамбасты динозаврдың сүйегі 22-ші номерде тұрған. Топырақтың астынан құрылыс жұмыстарының нәтижесінде табылған құс жамбасты динозаврдың сүйегі, акуланың тістері мына үшінші номерде тұрған. А мына жерде кайнозой дәуірінің тән шентезаки бизонының тістері, сонымен қатар мұзбақ жылқысының тістері, мерих мүйізтұмсығының тістері және де алып түйенің тістері, мамонттың тістері және мына жерде мінекей тіл дінісі. Мына жерде тіл дінісі, мына жерде мамонттың тісі. Қандай үлкен тістері балалар? Мына жерде біздің өзіміздің түлкібас неге әнекке қатты жақынмаңдар түлкібас өңірінен табылған қарамұрық құрағы. Бұл қарамұрықтың тұрағында өзіміздің облысымыздан шыққан ең алғашқы адамдар тұрақтаған, іші екі бөлмеден тұратын болған кіреберіс және жатын бөлмесі. Сол ең алғашқы адамдардың қолданған еңбек құралдары, тастары экспозицияда көрсетілген. Мына жерде бір қазығы қалауысын Түркістан облысында Кейтау рухбазының маңызын білетін шығарсыздар. Кемен алған кемен алған қазығы тауы білесіздер иә. Сол қазығы тауының нақанарамал көрісте бауырдай бейнеленген. Ал енді мына жерде қола дәуірінен тастан жасалған алғашқы еңбек құралдары, алғашқы адамдардың қолданған еңбек құралдары, ол жәдігерлеріміздің бәрі қола дәуіріне тән. Қыш ыдыстары біздің заманымыздан бұрынғы 2000 жылдықтың ортасында қолданыста болған және осы қола дәуірінде кезіндегі адам мәйітінің сүйегі мына жерде бейнеленген суретте. Ал енді мына жерде шүмекті қыш бұйымдар, мына жерде шүмегі бар, бұлардың бәрі қыш бұйымдар қола дәуірінен 9-шы және 11-шы ғасырларға. Мына жерлеу үрдісі бейнеленген мына жерде. Енді ерте темір дәуірі, ерте темір дәуірі кезінде қолданылған қыш ыдыстар, адамдардың қолданған құмыралары, құм мынау бірінші 9-шы ғасырларға тән шардара су қоймасынан табылған құм. Бұл құмды қазіргі тілмен айтқан
айтқанда, холодильник дейміз ғой, тоңазытқыш ретінде дәмді дақылдарды сақтайтын, сондай тоңазытқыш ретінде қолданылған дұрыс. Сонымен қатар, катакомбада жерлеу, Алтын Төбе мекен жұрты біздің осы Түркістан облысының өңіріндегі жерлеудің сол замандардағы рәсімдері. Бұрынғы замандарда отбасымен бірге бір жаңағы бір үш мәйітті бір жерге көметін болған және олардың өздерінің қолданған жеке заттарымен. Байқасаңыздар, адамдардың басшылығында өздерінің қолданған қыш ыдыстары тұр. Бұрын отбасымен осылай жерлейтін болған. Осы Күлтөбе қорымынан табылған алғашқы адамдардың қолданған білезіктері, заттары, сонымен қатар тұтқасылар, құмалар, аңғойдың көмкерілген құмша, бөржар қорымынан табылған қыш ыдыстар, жерлеу әдістері, сол кездерде, бұл кездерде өздерінің жеке заттары мен отбасыларының бірге жерлеген және осы жерлеу қорымдарынан табылған айттым ғой, жерлеген кезде бірге өздерінің жеке заттарын жерлеген. Сол жердің астынан құралған сонымен қатар көшкөбе қалашығынан табылған қалашығының кешегіне табылған қыш ыдыстар мына жерде аңғыроке бүгінкелген ыдыстар мына жерде кейіні қарахандықтар қарахандықтар жалпы мұсылман дінінің бастауы қарахан ықтардан басталған сол қарахандықтардың қолданған қыш ыдыстары 10-12 ғасырларға тән тұқым, яғни тоңазытқыш сол дәуірдегі қаптауыш кірпіштермен қапталған әшекейленген сырлы қыш ыдыстар мына жерде әшекейленген сырлы қытай халқының базасы мына жерде әшекейленген сырлы қаптамалардың сыртқы бейнелері мына жерде қожа ахмет яссауи кесенесі мынау тай қазан бейнеленген Түркістан қаласына барғансыздар ма? Қазақ халқының этнографиялық залы деп аталады. Ертеректе біздің халқымыздың қолданған ер тұрманы, құрал саймандары, еңбек құралдары және де ыдыстары жалпы ол кезде ағаш ыдысты қолданған алғашқы себебі ағаш ыдысты ыстықты сақтайтын, мұздайды мұздай етіп сақтайтын, сонымен қатар жаңағы микробты өлтіретін құрал ретінде ағаш ыдыстарды пайдаланған еңбек құралдары сол кездегі шампунбыз мына жерде ағаш табақ міне деген сандық сол кездердегі үгіт шезген киіз үйді қоржындар 20-шы ғасырдың басында қолданылған ал бұл киіз үйге балалар атақты қазақтың қалғышы қажымқан мұңайтпасовқа кесірі болған өздеріңіз жақсы білесіздер қажымқан мұңайтпасовтың мекеніне спортшы қазақтан шыққан алғашқы палуан иә сол кісінің өзінің тұрған киіз үйі ол кісі қажымқан мұңайтпасов 1941-45 жылдары ұлы отан соғысы болған соғысқа өз бара алмаған деген жас егде тартқандықтан қатыса алмаған дегенмен де өз үлесін қосу мақсатында ел елді қала қаланы аралап цирк өнерін көрсетіп ақша жинап сол ақшаға алғашқы рет ұшақ салдыртып сталиннен құттықтау хат алып нәтижесінде шалабаевқа сол ұшақты тарту етіп бір бейбіт күнге жетуімізге өзінің септігін тигізді мына жерде мінекей қыздардың жататындағы болған қыздардың төсегі өздеріңіз сияқты арулардың мына жағы міне ерлерге тиесілі яғни аңшылықта қолданылған қазақи этнографиялық жәдігерлер қойылған самауырындар сол кездегі тұрмыстық заттар қасқырдың терісі ал енді қазақтың жалпы 19-шы ғасырдың соңы мен 20-шы ғасырдың басында қолданылған қазақ қыздарының әшекей бұйымдары құдағи жүзік дейміз сырғалық мінекей шекелік дейміз мынау 14-ші 16-шы номерде балалар гигиеналық жабдықтар деп аталады яғни осы мына 14-ші 16-ші номердегі жабдықтардың ұшы арқылы сол кезде қыздар өзінің тырнақтарын құлақтарын шұқып тазалайтын құрал ретінде қолданған мына жерде 2-ші номерде тұрған бойтұмар деп аталады бұл бойтұмарды жас аналар жаңағы
омрауына таққан, на омрауының үстіне тұратын болған тұмары. Сөйтіп ана бой тұмардың басшағы ашылып жабылатын жеріне Құранның хадистерін, сүрелерін салған. Ол біздің қазақтың наным сенімен ырымға байланысты қолданған бір тәсілі, яғни жасананың омрауындағы сүт сарқылмасын, тілден көзден сақтасын деген ниетпен. Ал мына жерде медицина дамымай тұрып біздің халқымыз балгерлікпен айналысқан, сол балгерліктің кезінде қолданылған құнды жәдігерлер. Артта жүрмейміз, қазір апайларың бері жүрміз. Әйнекке жақындамаңдар. Мына жерде міне құлпытас 1872 жылғы нұсқасы. Мына жерде біз осы біздің Қазақстан Республикасы Өзбекстан Республикасымен жаңағы шекаралас мемлекет болғандықтан өзбек халқының музыкалық аспаптары, ол кісілердің жаңа қыздарының әшекей бұйымдары, тұрмыстық заттары да экспозицияңызда қойылған, сател, яғни шелек, 19-шы ғасырда қолданылған шелек. Біздің қазақтың қолданған музыкалық аспаптары, мына жерде бесік, 18-шы ғасырға тән, ешқандай шегесіз, тек қана ағаштың өзінен жасалған есір. Мына жерде қазақтың ұлттық ойындары, асық, сонымен қатар қобыз, құмалақ, сол қазақтың жігіттерінің ұлттық ойындармен айналысу кезінде бейнеленген фотосуреттері. Ал енді екінші қабатқа барайық. Қазақ хандығының Керей хан, Жәнібек хан, қазақ хандығының хандық болып құрылуына үлкен өздерінің үлесін қосқан Керей хан мен Жәнібек хан, Қасым хан, Тақназар хан, Тәуке хан, Әбілқайыр, Абылай, Жәңгір хандардың фотосуреттерімен өмір сүрген жылдары, сол жылдары қолданылған қышыдыстар, кітаптар, құран кітаптардың нұсқалары, қазақтың батырлары, Бөгенбай, Қабанбай, Қарасай, Наурызбай. Танисыздар ма бұл батырларды? Иә. Ал енді мына өлкедегі қазақтардың түр сипаты дейді. Бізде оңтүстік, солтүстік, шығыс және қандай? Батыс. Иә. Сол төрт облыстың адамдарының түрлері төрт түрлі болған. Алғашқы замандарда не оңтүстік облыстарда қазақтың түр сипаты, солтүстік, шығыс және батыс Қазақстан облыстарының сол облыстарда дәм қазақтардың сол кездердегі түр сипаты осындай болған. Сауық және қылыш, сол кездегі қышыдыстар, қазақ халқының жер аумағының картасы, жеті жарқы, әскәуенің заңдары жазылған жерде, тұрмыстық заттар, қазақ халқының ұлы билері Төле, Қазыбек және Әйтеке бейбаба. Мына суретте міне осы қазақ халқының танымал тұлғалары бейнеленген. Әл фараби бабамыздан бастап Төле би, батырларымыз, хандарымыз. Мына жағынан қарасаңыздар, арабша алла деген жазуды көресіздер. Ал енді қазақ хандығының осы хандық болып құрылуына үлкен үлесін қосқан Кенесары ханның өзінің қолданған қылышын бұл жерде. Түп нұсқасы оригинал дейміз ғой орысша. Мына жерде ердің қаруы, бес қару деп аталады. Сол бес қару. Мына жерде жарқ шақтар, осы уақытта қолданылған яғулар, экспозицияда көрсетілген Қоқан билігі кезіндегі оңтүстік облысында қолданылған жәдігерлер. Мына екінші жәдігер тілдермен таныстырыңызшы жаңа. Не деп айттық атын? Бірінші залда шелек, сол кездерде қолданылған Кенесары ханның өзінің фотосуреті және Кенесары Қасымовтың ұлы Сыдық сұлтан қасындағы және ол кісінің мөрі Кенесары ханның, бірақ түп нұсқа емес. Ер тоқым 20-шы ғасырдың басына тән ер тоқым. Ресей империясы билігіндегі оңтүстіктен табылған құнды тастар. Сол кездегі сол Ресей империясы билігінің кезіндегі оңтүстікте қолданылған жаңағы біз кәсіпорындардан шығарылған мақталар, самауырлар, тиындар, сол кездегі халықаралық түсіне үлкен үлес қосқан
1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісті байланысты біздің мынау кешеніміз Абай Құнанбаев, Ыбырай Алтынсарин, Шоқан Уәлиханов, алаштың арыстары былай тұрады. Тамам, қатты жақындамайын. Алаш арыстары Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Құлақовтар, олардың авторлық кітаптары мен фотосуреттері кеңес үкіметінің алғашқы жылдарында Түрксіб темір жолы салынған, сол темір жолдан табылған құнды жәдігерлер де біздің экспозициямызда. Осылардың бәрі жерден табылған ба? Иә, жерден табылған. Кейбіреулері жердің астынан табылған, кейбіреулерін арнайы кәсіпорындар мен зауыттар жасап шығарған, жеке тұлғалар жасаған, білім және мәдениеттің дамуына үлкен үлес қосқан қазақ халқының тарихында алтын әріппен қалған тұлғалар. Не сол кездердегі киілген өзбек халқының киген киімі, қазір тілмен айтқанда хиджаб дейміз. Біздің өңірімізден шыққан даңқты еңбек ерлері, ол кісілердің ерліктерін айғақтайтын орден медальдары, өнер тарландары, өлкенің ақын жазушылары және ғалымдары, біздің өңірімізден шыққан, біздің өзіміздің оңтүстігімізден шыққан атақты спортшылар, олардың орден медальдары, ерліктерін, еңбектерін айғақтайтын кәде сыйлары, қазақтың саңлақ сазгері, саз әлемінің сырбазы, Шәмші Қалдаяқов атамыз, досы Мұхтар Шаханов келіскен фотосуреті. Ал енді біздің келесі зал тәуелсіздік залы болып тұр. Бұл жерде елбасымыздың алғашқы алған орден медальдарының көшірмесі және де рәміземіз, көп туымыз, әртанамыз, елбасының өзі біздің өңірімізге келген сапарындағы бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс кезінде түскен суреттері, іс-шараларда, түрлі мерейтойларда түскен фотосуреттері бейнеленген. Біздің өңірімізден шығатын зауыттар, фабрикалар, кәсіпорындардан шығарылатын мынау нелер, жаңағы құнды жәдігерлер, жетісай өңірінде мақта өндіріледі, сол мақта көрсетілген ауыл шаруашылық саласына келіп арнайы танысқан кездегі елбасымыздың фотосуреті. Мына жерде Алтын Сапа компаниясының және де біздің өңірімізден шығатын рахат және де Мадина, Корона зауыттардан шығатын өнімдер де біздің экспозициямызда осы Түркістан облысының өңірінен шығарылатын өнімдер көрінісі. Жасампаздыққа ұмтылған Шымқала, яғни Шымқаланың өркендеген жаңарған кезіндегі фотосуреттері. Шымқаланың жаңарып біздің музейіміз тұр, әдет ғұрып және салт дәстүр орталығы тұр, Түркістан сарайы тұр, Балтекстиль крем фабрикасына шығарылатын өнімдер. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласындағы 100 жаңа есім жобасына біздің өңірімізден 6 адам кірген болатын. Сол 6 адамның төртеуі Молдасейітов Қайрат, спорт саңлақтары біздің ол кісілердің құнды жәдігерлер экспозициямызда орын алған. Тоғызқұмалақтан бірінші әлем чемпионатының тұңғыш чемпионы Әсел Дәлиеваның фотосуретімен өзінің қолданған тоғызқұмалағы. Сонымен қатар мына жерде каратэден Белик Эдуарда бірінші орын дүниежүзілік жаңағы спортта бірінші орын иеленген Белик Эдуарда біздің Түркістан өңірінен шыққан оңтүстіктің театр өнерін асқақтатқан біздің өзіміздің осы оңтүстігімізден шыққан қаруандардың фотосуреттері, мәдениет саласының үздіктері, жазушы Махаббатбаева, Мұхтар Шаханов, Хамбегазов апамыздың фотосуреттері, ол кісілердің авторлық кітаптары, сонымен қатар арыс шарасында, жыл сайын арыс шарасында ретро-фестиваль өткізіледі, сол кездегі фотосуреттер, алған дипломдар, өзі біздің Түркістан өңірінен шыққан спорт саңлағының үлкен бір тұлғасы, жарқ етіп сөнген жұлдыз. Дегзат Саттарханов, елбасымыздан марапат алу сәті. Елбасымыздың спорт саласындағы жетістікке жеткен тұлғалармен түскен фотосуреттері, спортшылардың ерліктерін, жетістіктерін арқалайтын орден медальдары, облыстың діни конфессияларына қатысқан кездегі елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың түскен фотосуреттері, діни конфессиялар кезіндегі Құран Кәрім нәзірі орден журналда бірнеше. Ал енді келесі зал ассамблеяларымыз ассамблея залы деп аталады. Яғни біздің Қазақстан көп
көрсөтүүчүлөрмен бирге түшкөн иш-чараларда көрсөтүлдү. Мына жерде тарыхый калктын кийими, казак калктын, уйгур калктарынын улуттук кийимдери башлап көрсөңүздөр болот. Кітап журналдар, түрлү улут өкүлдөрүнүн автордук кітап журналдары, өзбек этномадени бирлестиги, немис этномадени, армян жана грузин баардык калктын өкүлдөрү биздин осы Түркістан облусунда өмүр сүрөтүнүн далили ошол калдан анык байкалат. Биринчи маалымат ынтымак достук бирлик осы биринчи маалымат бирлик күнүнө орай арнайы музейде сакталган көрүнбө өзбек калкынын улуттук кийимдери күрдүк калкынын улуттук кийимдери мына өзбек калкынын улуттук кийимдери мына күрдүк калкынын улуттук кийими славян калкынын улуттук кийими балалар украин калкынын экскурсанттары өрнектелген кобдишалар скрипка яны ишектүү музыкалык аспап мандолина кадисы шарап куятын кадисылык бүшке балалар Кол вас. Кол вас. Кол вас. Кол вас.